Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Менің қызық сабағыма қош келдіңіздер. Ұлытау облысы Жаңарқа ауданы Атасу жалпы білім беретін мектебінің математика-физика пәні мұғалімі, педагог-модератор Аяшева Ақмарал Жаңабайқызы. Бүгінгі менің тақырыбым Ньютонның екінші заңы. Мақсаты: Ньютонның екінші заңы өмірде қолданысы және формуласын есептерде дұрыс пайдалану. Балалар, Ньютонның екінші заңы. Ол дегеніміз механиканың негізгі заңдарының бірі болып табылады. Денеде туындайтын үдеу оған әрекет етуші күшке тура пропорционал, ал оның массасына кері пропорционал. Егер біз жазып көрсететін болсақ, Ньютонның екінші заңы бізде F тең ma түрінде беріледі. Мұндағы F деп отырғанымыз, балалар, бізде күш. Күштің өлшем бірлігін білеміз, күштің өлшем бірлігі Ньютон. Екінші бізде масса m, массаның өлшем бірлігі, балалар, килограмм. Дұрыс айтасыздар. Келесі үдеу а. Үдеудің өлшем бірлігі, балалар, метр бөлінген секунд квадратқа тең. Қараңыздар енді, денеде дейді туындайтын үдеу оған әрекет ететін күшке тура пропорционал, ал массасына кері пропорционал. Яғни, біз мына формуладан нені тауып аламыз? Үдеуді тауып аламыз. Үдеу тең болады F бөлінген m. Яғни, күшке тура пропорционал, ал массасына кері пропорционал. Біз мына тұжырымдаманы формула түрінде дәлелдей алдық. Келесі. Енді балалар, осы Ньютонның екінші заңы бізде өмірде көп кездесіп жатады, Оның ішінде біз су диірменін алдым. Су диірменінде не істейді? Диірмен айналады, судың жылдамдығына қарай айналады. Сол арқылы біз механикалық энергияны осы жарық энергиясына айналдыра аламыз. Енді оның жұмыс істеу принципі қандай? Оны сіздерге түсіндіру үшін мен өзім қолдан осындай су диірменін жасадым. Бұған қарайтын болсақ, егер судың жылдамдығы жай болатын болса, сәйкесінше диірменіміз де баяу айналады. Егер судың жылдамдығы жылдам болатын болса, көрейік, диірменіміз де сәйкесінше өте жылдам айналып тұр, Яғни, біз жаңағы формуламызға келетін болсақ, балалар, А тең F бөлінген M. Яғни, күшіміз артқан сайын, біздің үдеуіміз де артады. Егер массамыз артатын болса, масса жоғарылайтын болса, онда біздің үдеуіміз керісінше істейді, азаяды. Сондықтан да біз үдеуді күшке тура пропорционал деп айтамыз. Бұл бізде Ньютонның екінші заңы. Осы Ньютонның екінші заңы су диірменінде нақты көрінетін тұжырымдама. Су неғұрлым қатты, яғни жылдам ақса, күш соғұрлым көп болады. Келесі. Осы су диірменінің жұмыс істеуі,
оған жасаған тәжірибем жайлы мен кішігірім бейне материал жасадым. Оны біз Heyzen программасы арқылы сіздерге арнайы флипбук жасаған болатынмын. Сол арқылы, осы сілтемеге өту арқылы сіздер оны көре аласыздар. Міне, программамыз ашылып жатыр. Сіздерде әртүрлі тәжірибелер жасасаңыздар болады. Осы Ньютонның екінші заңы бізде өмірде өте көп кездеседі. Мысалға, біз күнделікті сабаққа өзімізбен сөмкемізді әкелеміз. Егер оның массасы аз болатын болса, демек оның үдеуі жоғары. Себебі біз жеңіл сөмкені алысқа лақтыратын болсақ, ол жеңіл болғандықтан алысқа ұшады. Ал егер сөмкеміз массасы көп болатын болса, ол сәйкесінше лақтырған кезде алысқа ұша алмайды. Сол кезде ол бізде жақын орналасып, оған көп күш кетеді. Бұл жерде біздің үдеуіміз аз болады. Бұл да Ньютонның екінші заңына жатады. Мынау менің флипбук кітапшам. Ашасыздар мінекей. Мынау екінші беті, Ньютонның екінші заңы жайлы жазылған, су диірмені жайлы жазылған. Осы қолдан жасалған су диірменінің қолданылған құрал жабдықтары, оны мен қалай жасадым, және де қысқаша видео ролигі бар. Сіздерде дәл осылай өздеріңіз Ньютонның екінші заңына әртүрлі тәжірибелер жасап салсаңыздар болады. Назарларыңызға үлкен рахмет. Менің сабағым сіздерге қызықты болды деген ойдамын. Ньютонның екінші заңын ұмытпайсыздар деген ойдамын. Келесі сабақтарымда кездескенше сау болыңыздар.